Қостанайдағы Сарыарқа автопром серіктестігі жаңа жылға жаңа міндеттер қойды. Кәсіпорынның 51% акциясы тиесілі қытайлық инвестордың келуімен өндірісте шетелдік технологиялар ұлғайып, электромобильдерді көптеп шығару басталады. Жергілікті автокөлік өндіруші Сарыарқа автопром жаңа жылда өз алдына үлкен мақсат қоюда. Ал Қытай компаниясы оларға жаңа инвестор болғандықтан жұмыс орындарының көбеюі мен жаңа технологиялардың енгізілуі күтілуде. Жаңа зауытта және автокешеннің базасына жаңа өндіріс қойу өте қиын екендігін түсінеміз. Ал компанияның келісімі мен әріптеспен бірге отыра бұл мақсатқа қол жеткізе аламыз деп ойлаймын. Компонентные базы очень тяжело. Для этого нужны хорошие инвестиции. Поэтому мы считаем, что вкупе с таким серьезным партнером сможем справиться с такой амбициозной задачей. Автопромның дамуы жайлы сандар сөйлесе, 2017 жылы біздің зауыттың конвейерінен 5912 көлік шығарылған, ал 2018 жылы бұл сан 12000-ға өскен. Егер өткен жылы автобустар көптеп шығарылса, енді әңгіме түрлі өңірлерге арналған автокөлік опцияларын дамыту жайлы болып отыр. Мәселен, оңтүстікке мықты кондиционерлер керек болса, солтүстікке екі қабатталған шыны пакеттер. Өткен жылы біз автобустар бөлігімен автобустар өндірісімен жақсы жұмыс істедік. Бұл республиканың автобус паркін жаңарту бағдарламасы байланыста. Сол себепті біз Қостанай алаңында өндірілетін автобустармен 5 қалаға шықтық. Бұл Астана, Ақтау, Ақтөбе қалалары, қазір Шымкент және Атырау. Программа обновления автобусного парка республики. Поэтому мы с автобусами, производимыми на Костанайской площадке, вышли в 5 городов. Это прежде всего Астана, это Ақтау, это Ақтөбе, сейчас Шымкент и Атырау. Өткен жылдың негізгі жетістіктерінің бірі болып, экспорттың өсуі аталынады. Төрт елмен қарым-қатынас жақсартылған: Ресей, Тәжікстан, Қырғызстан және Беларусь елі. Биылғы жылдан бастап Әзербайжанға экспорт жоспарлануда. Бұдан бөлек жоспарда қымбат және эконом-класс автокөліктеріне бөлу бар. Біз оқшаулаусыз, жергілікті оқшаулаусыз басқа нарықта бәсекеге түсу қиын болатындығын түсінеміз. Басқа брендтермен бұл қиынға соғады. Сол себепті жақындағы 2-3 жылда негізгі вектор біздің өнімді оқшаулау бөлігін өсіру, дейді Сарыарқа автопром жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің техникалық даму бойынша директор орынбасары Сергей Магилатов. Поэтому основной вектор, который будет, наверное, ближайшие 2-3 года, это увеличение доли локализации в производимой нами продукции. 2019 жылының соңында қытайлық компаниямен әріптестіктің арқасында жергілікті тауар өндіруші электромобильдерді шығаруға көшеді. Жалпылай алғанда кәсіпорын жеңіл және жүк көліктердің 20000 көлігін шығаратын болады. Қостанай облысының үкіметтік емес ұйымдары 31 наурызға дейін жұмыстарының есебін тапсырып үлгерулері тиіс. Мәліметтерді ортақ базаға ұсынбаған жағдайда оларды айыппұл күтеді. Содан соң сот шешімі бойынша істері тоқтатылады. Айталық, өткен жылы 16 үкіметтік емес ұйымға соттың шешімімен ескерту жарияланды. 31 наурызға дейін барлық үкіметтік емес ұйымдар өз қызметінің есебін беруге міндетті. 2017 жылы дерекқорға 171 үкіметтік емес ұйым ақпарат жіберген, 2018 жылы 367 болды. Бұл қазіргі ұйымдардың 82% құрайды. 2019 жылдың 1 қаңтарына Қостанай облысында 867 үкіметтік емес ұйым бар. Олардың арасында 67,16% жұмыс істеп жатыр. Шенеуніктердің ойынша дәл олар уақытылы есеп беруі керек. Уақытылы және дерекқорға ақпарат берілмеген жағдайда алғашқы тәртіп бұзу үшін ескерту беріледі. Егер қайталанатын болса, айыппұл 25 айлық есептік көрсеткішті құрайды. 63,125 теңге. Мәселен, 2018 жылы 16 үкіметтік емес ұйымның төрағаларына сот шешімі бойынша ескерту берілді. Биылғы жылы қайталанатын болса, айыппұл немесе 3 айға тоқтатылады, дейді Қостанай облысының ішкі істер басқармасы басшысының міндетін атқарушы Зәуре Байменова. Счетных показателей это на сегодняшний день 63,125 теңге. К примеру, в 2018 году представителям 16 НПО по решению судов вынесено предупреждение. В случае, если эти же организации в текущем году не представят сведения в базу данных НПО, либо представят его с нарушением сроков, то уже будет применяться штраф, либо приостановление деятельности сроком на 3 месяца. Оның үстіне Қостанай облысының үкіметтік емес ұйымдарының ресурстық орталығы үкіметтік емес ұйымдарға түрлі бағытта консультациялық және әдістемелік көмек береді. Оның арасында
барысында дерекқорға ақпарат жеткізу жөнінде де өткен жылы олардың 156-сына көмек көрсетілген. Сарапшылардың ойынша дерекқорда ақпараттың болуы үкіметтік емес ұйымдардың байланыс және әріптес тауып өзі жайлы мәлімдеуге мүмкіндік береді. Мәселен, 2018 жылы дерекқордағы ақпараттың арқасында бізге Маңғыстау облысының әріптестеріміз үкіметтік емес ұйымдардың әлеуетін арттыру үшін мемлекеттік тілде іс-шара өткізу үшін хабарласты. Экология саласында жұмыс істейтін ұйымдарда да осындай пайда көрді. Дерекқорда тіркелген үкіметтік емес ұйымдар үшін мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстар, гранттар және үкіметтік емес ұйымдарға арналған премияларда қатысу мүмкіндігін алады. Ақпаратты жеткізу тетігі 2017 жылдан бастап жеңілдетілген және ешқандай қиындығы жоқ, дейді Грин қоғамдастығының төрағасы Динара Өтебаева. Зарегистрированных в базе данных предоставляется возможность принимать участие в конкурсе государственных социальных заказов, как сказала Заурия Нурбековна, грантах и премиях НПО. Сам механизм предоставления сведений в базу данных в 2017 году упрощен и на сегодняшний день не имеет особых затруднений. Толық ақпаратты алу үшін үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерін облыстық үкіметтік емес ұйымдардың ресурстық орталығына шақыруда. Өкілдерге өзімен бірге электронды санды кілтті алып, қызметкерлерге сол жерде есепті тапсыру ұсынылады. Қазақстанның кітапханалары біртіндеп жұмыс форматтарын өзгертуде. Қостанай облыстық Лев Толстой атындағы кітапханада енді тек білім алып қоймай, түрлі ойындар ойнап, конференц-залда оратор болып көруге болады. Қазақстан кітапханалары ақырындап өз форматтарын ауыстыруда. Бүгін Толстой атындағы Қостанай облыстық кітапханасы жаңа форматқа ауысты. Енді бұл білім тарату орталығында қызметін атқарады. Ол жұмыстың жаңа форматына ауысқан облыстағы 4-ші мекеме болды. Енді біздің мақсатымыз бүгінде кітапханаларды жастардың 3-ші орнына айналдыру болып табылады. Егер жастар 3-ші, 1-ші орын үйлері, 2-ші орын жұмыс немесе оқу орны болса, 3-ші орын кітапхана болуы керек. Бұл үшін біз барлық жағдайды жасап жатырмыз. Мәселен, мына жерде әрдайым кездесулер, диалог алаңдарын өткізуге болатын конференция аймақ бар, дейді Жас Отан жастар қанаты Қостанай облыстық филиалы төрағасының орынбасары Сабыр Молдағалиев. Библиотека директоры айтқандай, ол 1979 жылдан бергі жұртшылық үйренген ғимаратта. Бүгінге дейін өзгерістер болған, бірақ бұндай кешенді болған емес. Енді әдеттегі ағылшын клубтары мен оқу залынан бөлек 3 аймақ қосылады. Бірақ кітапхана үшін бұл жаңа жолдың басы ғана. Толстой атындағы облыстық кітапхананың тарихы 19-шы ғасырдың соңынан бастау алады. Биылғы жылы біз Қостанай облысында кітапхана ісінің пайда болуының 125 жылдығын тойлаймыз. Осы жылдар бойы кітапхана көптеген өзгерісті көрді. Бірнеше ғимаратта болды. Заманауи кезеңде Жас Отан партиясымен бірге отыра, Нұр Отан жастар қанатымен білім орталығын немесе басқаша айтқанда коворкинг орталығын ашамыз, дейді Толстой атындағы Қостанай облыстық ғылыми кітапханасының директоры Дариға Дүйсебаева. Білім орталығы, или его иначе называют коворкинг центром. Жаңа компьютерлер, кішігірім трибуналар, стиль ойындары және көрпелер, компьютерлік дискуссиялық және ойын алаңдарыныкі. Кітапхана жоспар бойынша жастардың және үлкен ұрпақтың орнына айналуы керек. Бұған демеуші көмегінің арқасында қол жеткізіп отыр. Василий Розинов 1 миллион теңге бөлген. Бұл жерде шаралар өтетін болады. Өткізетін шаралардың тізімі де бар. Мәселен, букдейтинг. Танымал адамдар кітапханаға келіп, жастарға қандай кітаптар оқитыны жайлы айтып, жастарға кеңес бере алады, дейді Жас Отан жастар қанаты Қостанай облыстық филиалы төрағасының орынбасары Сабыр Молдағалиев. Қазірдің өзінде бұл орталыққа арналған іс-шаралардың жоспары құрылған. Оған дебаттар, семинарлар, ақындар және өнер адамдарымен кездесулер кіреді. Ал жақын уақытта тағы кем дегенде қызықты 2 аймақ ашылады. Айтпақшы, кітапхана бұрынғы бағытта жұмыс істей береді. Ағылшын клубы, оқу залы, санды кітапхана қоры және тағы басқа. Осындай ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.